Ассаламуғалейкум. Бұл Берекелі шаңырақ бағдарламасы. Бүгін біздің түсірілім топ Қарағанды облысы Атасу ауылына ат басын бұрды. Бүгінгі санымыздың кезекті кейіпкері ардагер ұстаз Елубаев Нұртай ақсақалдың шаңырағымен таныс болайық. Берекелі шаңырақпен бірге болып, арнамызға уақытарынаңыз ағай. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум. Ата, қал жағдайыңыз қалай? Амансыз ба? Бақуаттысыз ба? Алла бер. Мен өзіңіздің қолыңызды алайық, отбасыңызбен танысайық деп асыларына ұжымынан келіп тұрмыз ата. Құп болады, құп болады. Қанамдарың қайырлы болсын. Амин. Еңбектерің жемісті болсын. Құдай қаласа. Бақытты болыңдар. Рахмет. Мынау енді өскен өнген екендеріңіз көрініп тұр ғой, берекенің сыртқа шығып тұр. Осы отбасыларыңызбен танысайық деген ниет бар ата. Жақсы, құп болады. Бәрекелді. Танысқандарыңыз дұрыс. Рахмет. Жоғары шығып үйге көріңіздер. Амин. Рахмет ата. Жүріңіз. Алдыға түсіп, топ бастап кішкен. Ал ата, енді ұстаздық жолыңыз қалай басталды, жалпы өмір тарихыңыз жайлы бір әңгімелеп беріңіз бізге. Жақсы, мен 1935 жылы 1 январда тудым. Жаңанталап ауылында, Жаңанталап мектебінде сол жақта ғұмыр сұрдық. 55 жылы, 1955 жылы 10 жылдықты бітірдім. 1956 жылы мұғалімдік жұмыс бастадым. 1958 жылы Қазақ мемлекеттік университетінің жаратылыстану факультетіне оқуға түстім, сыртқы бөліміне. 1964 жылы оқуды бітіріп шықтым, мынау дипломым, мынау төс бөлігім. 1969 жылы сол мектептің басқарушы қызметін атқардым, 69 жылы. 69-дан 95-ке дейін пенсияға шыққанша сол мектеп, 9 жылдық мектептің директор болып қызмет атқардым. Менің қарамағымда қызым істеді, келінім істеді, жолдасым істеді, үлкен істеді, кіші істеді. Яғни бәрі мұғалім болды. Менің принципім сол, жұмыс істеген адамға талап бірдей қойылып отырды. Мынау жақыным, мынау басқа, мынау деген пал болған жоқ. Еңбегіміз еленді, мінекей Қазақ сыр оқу ағарту ісінің үздік деген мен төс белгісін алдым. Бұл куәлігі. 22 сентябрь 83 пе? 83 жыл алдым төс белгін. Одан кейін ауылдық жерде тұруымызға байланысты біз ауыл еңбегімен көп араластық. Мен 42 жылы 7 жасында жұмысқа кірістім. 7 жасында. Содан бастап колхоздың әгі малатогын өміндіп, қырмандағы жеңіл жұмысын араласып, содан кейін шөп тасиды ол уақытта қолмен. Сол шөптің үстіне шықтық, арбаның үстіне. Сол еңбек жұмыс содан араласты, содан кеттік. Содан кейін сол ауылдың тумасымын, сол жердің азаматымын. Ел батын үшіл жұмыс бастадында 95-те жұмысты аяқтадым. Әленді ол екірада еңбегіміз еленіп жатыр, Аллаға шүкіршілік. Мынау эмблемен, мынау социалистік жарыстың озығы деген белгі. 78 жылмен мектепті жаңа оқу жылына дайындауда осы эмблемен ұтып алдым. Осыны 95 жыл пенсияға шығып кеткеніме дейін, ешкім менің емблемімді таласып алынмады. Мұны жастар, балаларым еңбекті бағалай біріңдер, еңбектерің еленеді, еңбектерің өрге басады. Еңбекті қадірлеу керек. Еңбексіз табыс келмейді, еңбексіз бақыт келмейді. Мынау ветеран тұрды. Тыл еңбеккері деген мағына қой қазақша. Мынау соны 84 жылы алдым. Мынау соның медалі.
Ал енді одан кейін еңбегіміз еленіп жатыр, жаман емес. Мынау 65 жылдық. Ұлы Отан соғысының 65 жылдығына мына медалін алдық. Мынау книжка жасында тұр. 70 жылдыққа мына медалін алдық, книжка жасында тұр. Осында еңбегіміз еленіп жатыр. Аллаға шүкіршілік. Ал енді менің семьямда өзі 7 адам, 7 бала болды. Үшеу ұл бала болды, оның екеуі өмірде, бірі өмірде жоқ. Содан кейін 4 қыз балам болды. Менің енді мұғалімдік ұстаздық жолды бастауыма байланысты, балаларым да сол менің жолымды еліктеді ғой деймін. 4 қызым, 4-ті өзі мұғалім. Жоғарғы дәрежелі білімдері бар. Қазір еңбектері жанып, бағаланып отыр. Ал енді осы жалпы ұстаздыққа келуіңізге не себеп болды сол жылдары? Мысалы, сіздердің замандарыңызда оңай нәрсе болған жоқ қой? Біз енді жасымыздың бейнетті көп көрдік, жаңа айттым ғой, 7 жастан басып еңбек істедік. Ол уақыттарда біздің ортамызда мұғалімді өте жоғары қадірлейтін. Біз мысалы үшін ренжіп, мұғалімді жамандап келмейміз. Егер мұғалімді жамандап келсек, онысын ата-анамыздан сөгіс аламыз. Жұдырығын таппағын аламыз. Сондықтан біз мұғалім болып жұмыс істегенде біздің шәкірттеріміз көшеге шыға алмайтын. Қазір мұғалім мен ата-ана қатар тұрады, мұғалім мен бала қатар тұрады. Мұғалімнің қадірін кеткені. Оның себебі қазір ата-ана бала жағында. Бұрын ата-ана мұғалім жағында болатын. Сондықтан мен оны отырған орында көпшілік жерде айтып отырам. Баланың келешегін құртпаңдар. Баланы жақтаған атаны баланың келешегін құртты деген сөз. Ал енді баласын мұғалімге жығып берсе, мұғалім теріс пікір жасамайды ғой. Соны оқытады, соны дамытады, соның жақсы болып шыққанына тілектес болады. Ал қазір бір ұстаздардың дәрежесін көтерудің қандай жолдары болуы мүмкін? Сіз білетін шығарсыз, мұғалімдердің әр категориялары бар. Мысалы үшін менің қыздарым түгел высший категорияда отыр. Ал мен өзім жұмыс істеген уақытта сондай деңгейге жеткенмін. Міне енді менің қыздарым өзімді дақтап менің ізбасар болып отыр. 57 жылы үйлендім. Ал 2007 жылы алтын тойымды өткіздім. Жұбайым 2009 жылы өмірден өтті. Мен содан бері осы балаларымның, келіндерімнің қолында өмір сүріп келгенмін. Бұлардың күтуі жақсы. Менің де бұларға оң көзіммен қарауым дұрыс. Сонымен бейбітшілік заман болып тұр. Осы бейбітшілік заман дами берсін де, жалғаса берсін. Дастархан басына барып, аш жейік, дәм жейік. Дәмнің басында болыңыздар. Ата Аллаға шүкір, міне шаңырағыңыздан дәм беріп, жаңа өзіміздің ниеттенгеніміздей жанұяңызбен танысайық дедік қой енді. Мынаулы қыздарыңыздың басы түгел жиналып, көз қуанышыңызға айналып отырған сәтте осы ұл қыздарыңызбен біз таныстырып өтіңіз. Жақсы, құт болады. Мұнда отырған үлкен ұлым Төлеген. Мұның мамандығы зоотехник. Жұбайы Раушан. Мамандығы орыс тілінің иегері. Одан кейінгі мына жерде отырған қызым Бұлбұл бір мектептің математика пәнінің иегері. Оның жолдасы Ғабит, механизатор. Одан кейін мынау Жанар, менің енді әрі немере келінім, әрі қызымыз. Айдын жолдасы. 132-де дене тәрбиесі пәнінің мұғалімі. Сіздің қасыңызда отырған мына қызымның аты Бибігүл, жұбайының, күйеуінің аты Ерден. Ерденнен бір жұмыстарымен кетіп қалды. Бұл мына жерде Сәкен Сапқозы болған бұрын, сол Сәкен Сапқозының орта мектебінде бастауыш пәнінің иегері. Жоғары категориялы несі бар, мамандығы бар. Мына отырған Қарағандыда неде Майқұдықта 53-ші лицей
гимназиясы бар. Сол гимназияның қазақ тілінің орыс мектебінде беретін маманы. Мына отырған жұбайы Төлеген. Мұның да кәсібі механизатор. Ата қанша немере шөбереңіз бар қазір? 40 немерем бар, 25 шөберем бар. Аллаға шүкір. Аллаға шүкір, Алланың бергеніне шүкіршілік. Бәрекелді. Енді дәл қазір мынау заман өзгерді ме, адам өзгерді ме, әйтеуір сіз сияқты ақсақалдарды көп іздеп қалып жатырмыз ғой. Бірақ осындай 80-нан асқан қарияның есте сақтау қабілетіне разы болып отырмыз. Әр балаңыздың, әр күйеу балаңыздың қайнасы дейтініне дейін. Мен 82-демін. Тілгізден күдесі құдай сақтасын. Аллаға шүкіршілік, әзір енді ол ес орында. Ақыл есіміз, сөзіміз бәрі де дұрыс болуға тиіс. Енді бірнеше жыл мектепте басшылық еттіңіз. 26 жыл. 26 жыл директорлық қылдыңыз ғой, а? Осы үйдегі басшылық пен түздегі басшылықтың айырмасы неде? Қандай қиындықтары бар? Менің характеріммен санасаң, үйде далада бастық болған адам, үйде бастық болмау керек. Ал енді екеуін қатар бастық болып ұстай алмайды. Оған көп ақыл керек, көп ми керек. Мен таңертең сағат 9-да кетіп, кешкі 7-де кейде мектепті жапқызып 7:30-да келем деген. Сонда менің жұбайым айтатын, өз койкаңды қойып, мектепте жатсайшы деп қалжыңдайды. Сонда жұмысқа берілдік, сонда жұмыс істедік. Енді мына кейінгі жас ұрпақтарға, кейінгі өзімнен кейінгі немере шөберелеріме осы менің еңбегімнің жемісін берсін, табысын берсін, жақсылығын берсін, бейнетін бермесін деп тілеймін. Рахмет. Енді мынау қыздарыңыздың түгелдей мұғалім болып кетуіне өзіңіз бір қалау білдірдіңіз бе? Өздерінің қалауы болды ма? Өздерінің қалауы. Мен мұғалім бол дегім жоқ. Мұғалім болу оңай шаруа емес. Иә. 42 әріптен бастап үйретеді мұғалім деген. Ол оңай шаруа емес. Абай айтқан жоқ па? Мұғалім деген инемен құдық қазғандай деп. Бағана айттың ғой өзіңе. Иә. Қазір атаны бала жағында қалды. Мұғалім жалғыз қалды. Мұғалім балаға ұрса алмайды. Қатты зеке алмайды. Зек-зектен құрығын сүйреп барады. Содан аман болайын дейді де, арықшыты қояды да қоя береді бар. Мен оны бағана да айттым ғой, отырған ортамда да айтып отырамын. Кейінгі жастарды дұрыс тәрбиелейік. Халыққа дұрыс тәрбие берсін. Бүрекең айтпай ма біздің келешегіміз жастарды деп? Біздің орнымызды басатын, біздің келешегімізді жалғастыратын кейінгі ұрпағымыз. Осы ұрпағымыз дұрыс болса, біздің берген тәрбиеміз дұрыс болса, мемлекеттің де көркеюіне көп ықпал етеді. Енді жаңағы 40 немереңізден, таралып жатқан шөберелеріңізден бір қандай мамандықтар шығуын қалайсыз болашақта? Өзіңіздің қалауыңыз. Мен енді әр баланың өз қабілеті біледі ғой жүрген. Бала өзінің қалаған мамандығына бару керек. Содан кейін бала үйленгенде өзінің ұнатқанын алу керек. Ұнатқанымен басқасы керек. Қонақ аз отырып көпсін айтпейді. Біз енді 42 жыл мұғалім болдым мен. Иә. 26 жыл мектептің директоры болдым. Қаншама ол енді миды жұмсадық. Ал енді басшы болу деген оңай шаруа емес. Басшы кімге жабу керек? Басшы коллективке жабу керек. Басшы сол бөлімшенің басшылығына жабу керек. Басшы совхоздың директорына жабу керек. Одан қалды ауданның басшыларына жабу керек. Сонда осының бәрі директордың бойына артылатын жүк оңай шаруа емес. Иә. Соның бәрімен мен табысып, мен трудовойымда 2 жыл бар. 1956 жылы мұғалім болып тағайындалды. 1969 жылы мектептің директоры болып тағайындалды. Осы мен пенсияға шықтым. Біреулердің трудовойын қарасаң, жазатын жері қалған жоқ. Ол енді әрбір адамның өзінің тұрақты тұрақсыз қызметіне байланысты ғой, жұмысына байланысты.
жалпы тұрақтылықты жақсы көресіз ғой, иә? Тұрақтылық жақсы. Енді ұлыңыздарыңыздан бөлек немерелеріңізге ұстаздық жұқты ма? Әзір немеремнен Айдын мінекей 132-ді істеп отыр. Айдыннан басқа жоқ қой деймін, иә? Айбеттің бетін оқып жатыр. Анау артта отырған Айбек деген немерем ол оқып жатыр келешекте. О да сол оны военный жағында мұғалім болмақ. Сосын мынау қасында отырған Бибігүлдің баласы оқып жатыр. О да сол мұндай мамандық. Енді ол анау үлкен балам мен Теміртауда отырады дедім ғой, соның қызы мынау Теміртаудың бұзында сабақ береді. Менің немерем. Содан кейін үлкен қызым Тоты деген бар, Майқұдықта тұрады. Оның екі қызы бар, Маржан, Айым деген. Олар да осындай жолдарда. Осы өміріңізге береке тілейміз. Армандарыңыз орындалсын. Мынау жүзден аса жасаңыз. Әрі жастың тілегі, әрі мына асыларына жұмнан үлкен алғыс жеткіземіз сізге. Ой, көп рахмет. Маған қандай жақсылық тілесең, мен сендерге осындай жақсылық тілеймін. Рахмет. Төлеген аға, біздің атамыздың, Нұртай атамыздың, жалпы елдің атасының үйдегі жағдайы қалай? Сіздер енді қара шаңырақта қолдасыздар ғой. Дұрыс қой. Енді әкеміз мінекей көріп отырсыз ғой, жаңа сөйлесіп отырсыз, өзіңіз сұхбаттасып отырсыз. 82 жасқа келді. Алланың берген жасы ғой енді. Жаңа айтып жатыр ғой, 7 бала бар деп. Содан енді қалған жаңа біз 6-мыз. 2 ері бала, 4 қызы бала. Менен үлкен ағам бар, Теміртауда тұрады. Оның жаңа әкейдің немересі бар. Ол Темір деген Астанада әділ деген. Астана жұмыс істейді. Бұл кісінің енді жағдайы жаман емес. Баяғы шыншылдық, өтірік айтпау. Мау үйде отырғанда жаңағы немерелердің өзіне қайдасың, шынында айт, қай жерде келесің, қайда жүрсің. Осы тік-тік сағатпен ғой енді, бұл кісілер ертерек совет үкіметінің адамдары ғой енді. Біздің өзіміз көрісіп отырады енді, шынына келгенде біздің өзіміз 60-қа келіп қалдық. Біз бұндай шаруам ғой. Маған бала ғой енді. Енді бұл кісіден үйреніп алатын нелеріміз көп. Яғни шаруамыз. Үйде де ұстаз. Менің жолдасым мен досымда Раушан, мынау қызым келер енді қонақ қой, бұл кісілер бір келеді, қонуға жайлы болып кетеді. Бағасқа күні жағдай жаман емес, жаңа немереміз. Менің ұлым бар, бұл кісілердің бауырында болды Айдын немересі. Бізден сол Айдын жақсы көреді шынына келгенде. Бізге әрі бір кішкене ризі қатты кетіп қалса екеуін кете беріңдер, кішке дейін барады енді ол. Ана немеренің жақсылығы ғой енді. Келін. Жаңа таныстырғанда келін таныстырып, осы келіннің жолдасы Айдын деп. Иә, келіннің жолдасы Айдын. Төлеген аға, рахмет. Енді қасында жүріп атамыздың жағдайын жасап жүрсеңіз, бізге де елге де керегі сол ғой енді. Ал бұл әпке сіздер де бір енді қыз тілеулес дейді ғой, әкелеріңіздің әңгімесін, тәрбиесін қатты сағынатын шығарсыздар, иә? Әрине, енді отбасы деген жақсы ғой. Әркім ұшқан ұясын сағынып отырады. Қанша алыста жүрсек те әкеміздің амандығын, мына қазір телефон деген бар, ұялы байланыстар бар, солар арқылы біліп тұрамыз. Қолымыз тиген уақытта келіп қайтып тұрамыз, келіп қайтып әкеміздің амандығын біліп тұрамыз. Енді келгенде ол кісі жылыға бақпен отырса, аға жеңгелеріміз күліп қарсы алып отырса, барлығы жақсы, бәрі тамаша болады. Енді аға жеңгемізге рахмет айтамыз, осылай әкемізді аялап күтіп атқан міне жаман емес. Әкеміз 80-нің сеңгірінен асып отыр енді, 82 жас дегенде үлкен кісіге. Әжептәуір жас. Алла Тағаланың берген жасын жасай берсін. Бұлбұл дегеннің бәрі әнші болып жатқан заманда бұлбұлдың бір математика мұғалімі болғанына таң қалып отырмыз енді. Сіздің бір мұғалімдік жолда, ұстаздық жолды таңдауыңызға не себеп болды, қалауыңызға? Енді мен өзі басынан әкеме еліктеушілік те болған шығар басында. Сосын бізге мектепке барып жүргенде, ол кезде балабақша деген болған жоқ қой енді. Әжелердің тәрбиелерімен өстік, үлкен кісілердің тәрбиелерімен, ертегілерімен өстік. Сосын көршіге бір келін түсті, мұғалім екен. Жаңағы кісі бізге бір идеал масқарадай.
әлді есімде Оркен деген кісі болған, ол кісі. Аты Оркен деген кісі тұғын, қарқаралы жақтықы. Сол кісі мұғалім боп келді, сол кісіден оқысам екен деген өзімізге жаңағы кісіне идеал қып алдық та, мен осы кісіден мұғалім болсам екен дедім, содан мұғалімдық мамандықты қабылдадым да. Басында бастауышты мұғалім болам деген, бірақ олымды күрт өзгертіп, математика пәнін таңдаудым. Демек, қазіргі біздің де іс-әрекетіміз бір кішкентай ұрпақтарға өнеге ғой, иә? Өнеге, иә. Бізге де біреу қарап еліктеуі мүмкін, иә? Бізге де солай. Ал ақкөт тілеген ниетіңіз қабыл болып, бауырларыңызға тілеген жақсылықты біз сізге де тілейміз. Шаңырағыңыз берекелі болсын. Алата енді рұқсат болса, бізге бата берсеңіз, біз енді жолға шығайық. Тұрайық. Алла да сіздің байлық берсін, денге саулық берсін. Тіргеймен байлығыңдар. Не берсең Алла қайырмен бер, екіңе берін бер. Отбасқа тоқшылық бер, заманымызға бейбітшілік бер, кәсіптеріне береке бер. Дендеріне саулық, жұрттеріне шүкір бер. Алла дастарханды қызыққа, қуанышқа жайылуға Алла нәсіп ете көр. Әмин, Алла. Алла разы болсын. Жақсылықта қауышайық. Сау болыңыздар. Жақсыға сау болыңыздар. Давай, жолдарың болсын. Бәрекелді, рахмет. Міне, шағын шаңырақ болса да, талай ұстаздарды тілетіп шырған Елубаевтар жанұясымен танысып шықтық. Алла сіздің шаңырағыңызда жүздесуді жазсын, отбасымыз аман, отауымыз биік, отанымыз тыныш болғай.